Алматыда белгілі ақын ғалым Олжас Сүлейменовтың арт альбомы жарық көрді. Түрк мәдениетін және өнерін дамыту халықаралық ұйымымен жарық көрген туынды Олжас Сүлейменовты оқи отырып деп аталады. Салтанатты шараға Түрксой ұйымының бас хатшысы Дүйсен Хасейінов, қоғам және мемлекет қайраткерлері қатысты. Оқырманға таныстырылған шығармаға Олжас Сүлейменовтың өлеңдерімен қатар ақынның шығармаларынан шабыт алған суретшілердің туындылары енгізілген. Ұйымдастырушылар осындай кітаптар арқылы түрк әлемінің тұлғаларын әлем таниды дейді. Автордың сөзінше, бұл адамзатты бірлікке, ынтымаққа шақырады. Сближать культуры. Бұл жердегі басты мақсат әртүрлі мәдениетті, халықты бір-біріне жақындату. Дәл осындай арт альбом ұйымның қолдауымен Абай Құнанбайұлына және үш арысқа дайындалған болатын. Менің шығармаларым халықты ауызбіршілікке шақырып, жақсылыққа үндейді.